желіде шұғыл хабарландыру баша көрсін білсін хабардар болсын сәлем құматты көрермен сіз білген және де сіз күткен арна қайта оралды біз сізге ең жақсысын ұсынамыз жұмысымыз жауапсыз қалмау үшін арнадағы подписаться және де лайк түймелерін басыңыз сіз басқан болсаңыз біз ендеше бастадық алматыда а вирустық гепатитінен төрт жүзден астам адам жұқтырған а гепатитіндегі инкубациялық кезеңі жеті күннен елу күнге дейін созылады деп хабарлайды алматыдағы бақ точка кз тілшісі бұл туралы алматы қаласының санитарлық эпидемиологиялық бақ бақылау департаменті басшысының орынбасары әсел қалықова айтты а гепатитінің вирусы физикалық және де химиялық факторларға төзімді сондықтан вирус ұзақ уақыт сыртқы ортада сақталады берілу механизмі фекаларал су тағам тұрмыстық қатынас жолдары арқылы жүзеге асады ластанған тағамдарменен суды пайдаланғанда немесе ауру жұқтырған адамменен тікелей қарым қатынаста болғанда ластанған суларды жүзу кезінде және де жеке бас гигиеналық сақтамаған жағдайларда ауру жұғады екі мың жылдың сегізінші айында гепатит вирусы аурушаңдықтың көрсеткіші он сегіз бүтін пайызды құрайды 425 жүз жағдай деді әсел қалықыва. бүгінгі күнде а вирустық гепатиттің ең тиімді алдын алу әдісі вакцинация болып табылады а гепатитіне қарсы екпе жоспарлы түрде екі рет екі жастағы балаларға және де эпидемиология көрсеткіш бойынша науқаспенен қарым қатынаста болған бұрын жоспарлы түрде егілмеген 14 жасқа дейінгі балаларға тұрғылықты мекен жайы бойынша емханаларда тегін жүргізіледі бізді тамашылауды жалғастырыңыздар және де бір ғана лайк түймесін басып сау саламатта болыңыздар